Ұстаз мектептің жүрегі. Әр ұстаздың жүрегінде өз армандаған мектебі болады. Әрине, мен еңбектеген әрбір білім ордасы менің жүрегімнен ерекше орын алады. Және мен үшін өте ыстық. Ал бүгінгі таңда менің жүрегімнің таңдауы Астана қаласындағы Ахмет Байтұрсынов атындағы Бином School мектеп лицейі. Дәл қазір заманауи мектеп үлгісіндегі осы білім ордасына тағы бір жұмыс күнімді өткізу үшін жолға шықтым. Қайырлы күн, достар! Мен әр жаңа жұмыс күнімді ұлы ұстазымыз Ахмет Байтұрсынұлының «Білімдеден не пайда, білген көпке айтпаса» деген даналық сөзін оқып, мен бүгін оқушыларыма қандай білім бере аламын, мен бүгін оқушыларым бойына қалай жол табамын деген сұрақтарға жауап іздеумен бастаймын. Бүгін мен сіздерді жүрегімен ерекше орын алған және қаншама жас ұрпақтың бақытты мекеніне айналған мектебімен таныстыратын боламын. Ендеше менімен бірге болыңыздар. Мен балалық шақта суретші болсам, журналист болсам деп армандайтынмын. Дегенмен, мектеп қабырғасындағы ұстаздарымның өз уақытын аямай, бар уақытын елдің баласын оқытуға арнауы, бұлақ көрсең көзін аш деген даналық сөзді іспен дәлелдеп жүрген еңбектері менің бойымда ұстазды мамандыққа деген қызығушылықты оятты. Мектебімізді көріп таңғалып отырған боларсыздар, достар. Әрине, әрбір баланың бақытты мекені болуды мақсат тұтқан білім ордасына қош келіпсіздер. Міне, достар, бүгінгі таңда білім саласындағы саяхатымды осы білім ордасында жалғастырудамын. Достар, қазір мен сіздерге өзім жұмыс жасайтын және сабақ өтетін кабинетімді көрсететін боламын. Ендеше кеттік. Дәл осы кабинетте мен өз шәкірттерімді құшақ жая қарсы аламын. Ешкім келмеген бе? Оқушылар қайда екен? Қазір жазғы демалыс екен ғой. Жаңа заман талабына сай, шет тілін жетік меңгеріп, еліміздің ертеңін жарқын етер жас ұрпаққа білім беру мен үшін үлкен мәртебе. Адамның адамшылығы жақсы ұстаздан деп Ұлыбай атамыз айтқандай, бірнеше жылдан бері өзім де шәкірт тәрбиелеп келемін. Жалпы балаға білім беруде достық қарым-қатынастың рөлі ерекше. Осы мақсатта балалардың тіл үйренуге және сабаққа деген қызығушылығын ояту мақсатында мен білім беру ойындарын, интеллектуалдық ойындарды, сонымен қатар білім беру ресурстарын, платформаларды, бейнефильмдерді тиімді қолдануға тырысамын. Мұнда менің оқушыларымның жетістіктерін көруге болады. Ұстаз үшін ең басты құндылық ол оқушы. Мен әр шәкіртімді жас жеміс ағашына теңер едім. Егер біз жеміс ағашына жақсы күтім жасайтын болсақ, болашақта мол жеміске кенелуге болады. Бүгінде шәкірттерімнің алғашқы буыны менің ұстаздық жолымды жалғап, кейбіреулері еліміздің және шетелдердегі үздік оқу орындарының шәкірттері атанған. Сапалы білім нәрімен сусындаған саналы шәкірттерімнің жетістіктерін менің алғашқы тұлға тәрбиелеудегі жеңісім деп білемін. Hello, my name is Almat Bolbekov and I'm currently a student in the Canadian University. And I would like to say thank you for Nurdaulet Alibekulov for teaching me English in my high school and make me really interesting in it. So good luck in your upcoming contest. Hi everyone, my name is Anar Mutalipova and taking this opportunity, I would like to say huge thanks to my English teacher Nurdaulet Alibekulov. He became one of the key person for my bright future. Due to his support and effort, I was one of the FLEX finalists and I had a chance to spend my whole year in the United States. I'm so grateful for everything that you have done for me and I hope that you keep inspiring other students for their bright future. Thank you for everything, Anar Talipova. Hi everyone, especially Natalia Talipova. How are you? I hope you're doing well. So right now I'm in Turkey and hello from sunny Antalya. I'm studying here as a scholarship holder and I want to thank you for being so nice to you to me and helping me to participate in different competitions. And I wish you great luck in the upcoming contest. So goodbye and good luck. Достар, қазір біз лицейіміздің медиа залындамыз. Мұнда әртүрлі мерекелік кештер, сонымен қатар тәрбиелік мәні терең іс-шаралар өтеді. Білім берумен қатар шәкірттеріме дұрыс тәрбие беруге де өте жауапкершілікпен қарауға тырысамын. Қаншама уақыт өтсе де, өзінің құндылығын, өзектілігін жоймайтын маңызды бір мәселе бар. Ол жас ұрпақ тәрбиесі. Өйткені жас ұрпақтың өсіп жетілгенде қандай адам болып қалыптасатындығы ең әуелі оның алған тәлім тәрбиесіне байланысты. Ұлы ойшыл Әл-Фараби тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы деп тәрбиені білімнен жоғары бағалаған. Осы орайда өз шәкірттерімді тәрбиелеуде
ата-ана, ұстаз, оқушы үштігінің бірге жұмыс жасауындағы қалыптасқан жүйесінің маңызы зор деп ойлаймын. Оқушылармен өткізілетін әрбір тәрбие жұмысын ата-аналармен бірге ұйымдастырамын. Достар, қазір біз қайда баратқанымызды білесіздер ме? Ендеше кеттік. Керемет тыныштық орнаған, шығармашылық пен ой тереңіне бойлауға болатын орын кітапханаға келдік. Күнделікті сабаққа дайындалуға, шығармашылық пен айналысу үшін таптырмас орын ол кітапхана. 2018 жылы жазылған «Жанды классика» атты авторлық бағдарлама негізінде біршама жұмыстар атқарып келеміз. Биылғы оқу жылы да жемісті жылдардың бірі болды. Бүгінгі күні елордамыздың мектептерінде оқушылардың оқу мәдениетін қалыптастыру, оқу білімдігін арттыруға бағытталған 8 минуттық оқу жобасы жұмыс жасайды. Біз жоба аясында Астана қаласындағы Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасы жанынан құрылған Алқа әдеби-мәдени клубының жастарымен бірге «Кел балалар талқылайық» жобасы негізінде Сайын Мұратбековтің «Жусан есі», Мұхтар Мағауиннің «Бір атаның балалары», Дулат Исабековтің «Гауқартас» шығармасына талдау жасадық. Жоба мақсаты балалардың кітап оқуға қызығушылығын арттыру, дүниетанымын кеңейту, үнемі кітап оқуды дамыту, кітап оқу дағдысын қалыптастыру болатын. Достар, менің өмірдегі бақытымның бірі ол жүрек қалауым мен ұстаздық жолға келуім деп ойлаймын. Осындай жүрек қалауым мен келген ортаға жайлы мекен бола білген ол менің жүрегімдегі мектеп. Мен өз мектебіммен мақтанамын. Достар, бүгін біз мектебімізге қысқаша экскурсия жасадық. Мектебіміздің басқа да қызықты орындарын келесі блоктарда көрсететін боламыз. Күндеріңіз сәтті өтсін!